Bırak sol tespisini jasırıp kalıkka mahtanış bolmastığı için jeğinin içinde sanaydı ekin. Öndemey oturganda kolunan kança ret tüsüp jeğinen tüsüp sonu bildirmey alam deyip tığıp jatkanına kança kuva boldum degen eken şakirtler. Bunun barlığı Allah'a degen bu kişilerin senimi ıhlası sonça riya kospasam ekin. Allah'a degen senimme bir kanday da bir kırışık tigizbesem eken degen sol imandı korgay bilüdegi is. Jalpı takırıpka oralsa kalayık. Sizlerge tağı bir tapsırma. Allah'a senesizler oya, dürüst ba? Senemiz. Sol seniminizde dalildep bere alasızlar mı? Senbeytin adamga. Sol dalildin ішіндегі ең көркемін ойланыңызшы, иншалла келесі сабақта сұраймыз. Ең көркемін, ең қысқасын. İnşallah содан бір кішігірім жарыс қылып көрейік. Ал тақырыбымызға оралсақ, иман, Алланың иманы, Аллаға деген иман біздің діннің ең үлкен ұстыны. Алла Тағалаға иман соншалықты болу керек мұсылман адамда. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларының өмірі бұған бізге мысал бола алады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям Алла тарапынан қандай Құранның аятын алып келсе, сахабалар соны тыңдауға, соны бірден амалға орындауға әрекет жасайтын. Абдулла ибн Масуд айтады, біз мешітке барып, хадисті 10 Құран аятын 10-10 аяттан бөліп алып үйренетінбіз. Сонан соң соны амалға жасамайынша келесі 10 аятты алмайтынбыз дейді. Бұл кісі Құранды жаттаған хафиз болады бірақ. Сонда Құран аятының бәріне амал қып шықты деген сөзді түсінесіз ба? 10-10 аяттан алып амал жасайтынмын дейді. Сонан соң ғана барып келесі 10 аятты алатынмын дейді. Сол кісі Құран жаттаған адам. Жаттаған сонша пайғамбарымыз басқа адамға Құран оқытуға көзінің тірісінде рұқсат берген адам. Енді Алланың иманы, Алланы білу, оны танудан басталады. Соны танығандығыңыз, сіз Алланы қаншалық дәрежеде танысаңыз, соншалық дәрежеде сіздің иманыңыз. Сіздің иманыңыз қаншалық дәрежеде, соншалық дәрежеде сіздің амалыңыз болады. Яғни ойлаңыз, сіздің амалыңыздың айнасы иман. İmanınızdың aynası ol sizdің Алланы tanıуыңыз. Сондықтан мен сіздерге Алланы білесіздер, танисыздар, сенесіздер. Онда дәлел іздеңіз дегенім содан. Ал сахабалардан мысал айтсақ. Зайнул Абидин. Алидің немересі Зайнул Абидин деген кісі өткен. Білесіздер, бұл кісі өте атақты кісі болған. Өзінің атасы туралы былай дейді. Али ибн Аби Талиб туралы да, менің атам дейді, дәрет алған кезінде дейді, қарапайым дәрет алу, сізбен біз қалай дәрет аламыз, дәрет алған кезінде дейді, жүзі сарғайып кететін, дәретке баратып, қарапайым, қайтып келатқанда жүзі өңі ағарып кеткен да, сап-сары боп, рең қашып кеткен, дірілдеп келеді дейді. Сонан соң сұраймыз дейді, ата сізге не болды, сізге не болды десек, мен кімнің алдында тұрғанымды білмейсіңдер ғой деп айтты дейді. Дәретті Алланың алдында тұрғандай жасауды айтыңызшы сіз. Намазды емес, дәретті айтыңыз. Имам Шах Валиулла Дехлави өзінің бір кітаптарында айтады. Намаздың мынау шарты, анау шарты деп айтамыз. Бірақ намаздың діңгегі хушуъ деп айтады. İmam Ғаззали айтады өзінің кітабында İhya Ulumiddin'de. Хушу болмаған намаз пайғамбарымыз қайтарған намаз дейді. Оған дәлелі пайғамбардың әлгі тез оқыған
namazın tez okup, üç ret kaytargan adamın hadisini keltiret. Estirinizde koya bu hadis, estigen şarsızlar. Bir adam kip, meşitke jalma-jan kelip, tezdetip namaz okusa, paygambarımız tohta, sen namaz okumadın, dep kaytarat. Jene turup namaz okuyt. Jok, sen namaz okumadın, dep, üç ret kaytarat eken osılayşa. Oylanışı ya. Bu kısı, ğalımlarımız bunu her türlü kıp tüsündüret. Birey dəretinde kemşilik boldı dese, ğalımlar aytat. Namazdı bu kısı tezdetip okudu deydi. Өйткені біле білген адамға Аллаға деген иман ол сол Аллаға деген иманды білдіреді. Сіз бенен біз қарапайым намазда тұрамыз. Ал намазымызда тұрғанда не ойлаймыз? Сауда саттық, базар ошар, үйіміздің ремонтын ойлаймыз, оқыған кітабымызды, анаған айтқан сөзімізді ойлаймыз. Астағфирулла. Namazımızın dämi qayda ketti. Sahabalardın ömürini aytayın ba, sälaftar qalay oqığandığın. Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem'nan, tarihtan İbn-i Jarir Tabari aytat. İbn-i Hashim da bunun özünün tarihinde aytat. Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabaları namaz oqığanda töbesine kus turğanday oqıtın deydi. Sizdin basınızga, töbenizge kus qonsa siz qalay turasız? Qıymıldamay turasız qoya? Dürüst mü? Себебі қимылдасаңыз, ұшып кетеді, пір рет ағалады, болды. Яғни намазда дәл солай қатып қалады екен, артық қимыл жасамайды. Кейбір бауырларымызды көреміз, намазға келеді. Астағфирулла, анау намазда тұрма таңғаласыз. Үстінің бәрін түртіп бастайды, жаңағыдай тұрып алады. Тұрғаннан кейін мына жерін ұстайды, ана жерін ұстайды, мына жерін қағады, мына жерін түртеді. Ойының бәрі қайда кетті ана кісінің. Е болмаса көзіменен келген кеткенге неғып тұрады. Немесе біреуге ассаламу алейкум десе, сәлем беріп тұрады. Пайғамбарымызда хадис бар, е, білесіздер, сәлем берген кезінде сөйлеу туралы, намаздағы сөйлемеу туралы әйгілі хадистер бар. Бір пайғамбарымыздың заманында, иә, сахабалардың заманында адамдар намаз оқиды екен де, сөйлеп тұра береді екен намазда, сахабаларда. Сол әдетімен біреу сапар шегіп кетеді саудаға. Саудадан келсе, келген күйі енді дәл сол күйі қараса жұрттың бәрі намаз оқып отыр. Бұл кісі тұра салады да, қалай жағдай, не болды? Мен баяғы әдісі ғой, жаңа. Мен ұзақтан келіп, не жаңалықтар деп мен сұрай бастайды, намазда жоқ. Үндемейді ешқайсы. Бәрі қастарын бүйтіп-бүйтіп жаңа әбір жетеді. О, не болды? Не болды? Таңғалады. Сол намаз біткеннен кейін әлгі жолдасы айтады. Пайғамбарымызда хадис бар. Намаз кезінде сөйлеуге дүние сөзін, дүние амалын жасауға тыйым салынады деп хадис айтады. Яғни дүние амалдарын жасау. Сол жаңалдегі сөйлесу, соның біреуі жаңалдегі сәлемдесу, жаңалдегі намазда, намазды бұзатын амалдардан болады. Сіз бенен біз мұсылманбыз дейміз. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисті білесіздер е? Жеті тайпа адам қиямет қайымда Алла Тағаланың аршының саясында еш қорықпастан, еш уайымдамастан көңілдері тыныш болып тұрады дейді. Дұрыс па? Білесіздер. Осы хадисте бір адамды айтады. Аллах деген кезінде дейді, жеке тұрғанда көзіне жас алған дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям тағы хадис бар. Пайғамбарымыз намаз оқығанда мыс қазан қайнағандай ызың естілетін дейді. Жылайды екен пайғамбарымыз намаз оқығанда. Халайық, өзіңіздің жүрегіңізге сұраңызшы. Сіз намаз оқығанда жылайсыз ба? Сондай дәрежеге шейін сіздің иманыңыз бара ма? Бармай ма? Онда сіздікі әлі төмен. Сіздің Құдайға деген сеніміңіз әлі толықсымаған. Білесіз ба? Құран оқығанда сіз қалай боласыз? Бірде көңіліңіз жайтауады, бірде қарапайым естесіз, е? Пайғамбарымызда бұйрық бар. Құран оқығанда не істеу керек? Жылау керек. Ал жыламасаңыз ше десе, не істеген пайғамбарымыз? Өзіңді жылат деген. Біз Құранды қалай естейміз? Кейде мешітте Құран оқылады.
Кейбір бауырларымыз мешітте талтаңдап шығып бара жатады. Алланың сөзі айтылып атыр, е? Алланың сөзі айтылып жатыр. Құран оқылып жатыр да, ал Құрани Кәрімде мынадай аят бар. Егер Құран оқылса дейді, оған құлақ салыңдар және сүкіт сақтаңдар дейді. Сізге Құранның дауысы келсе, соны естіңіз, сүкіт сақтаңыз. Білесіз ба, бұл Құранды мүшриктер қалай тыңдағанын? Тарихта былай деп айтылады. Ибн Хишамда келеді. Бір кісі айтады. Абу Суфиан айтады да, өзінің кейін мұсылман болғаннан кейін. Мен пайғамбардың Құран оқығанын Меккеде жүргенде де естуші едім дейді. Бірақ мүшрикті ол кезде қатты ұнатушы едім. Со күніге жұрттан тығылып барып, пайғамбарымыз түнде Құран оқиды. Мен соның үйінің бір қараңғы тұсында тұрып алып, Құран естемін дейді. Әлі кісі тоқтағанға таяу дейді. Тоқтағаннан кейін барып кетем дейді. Сол әдетімше түнде шығып, үйінің жанына келіп Құран естіп тұрдым. Сол күні сәл ертерақ қимылдап кетудің қамын жасадым дейді. Со тезірақ кетіп қалсам екен, ешкім көрмесе екен деп кетіп барсам, көшенің арғы бетінде Әбу Жәһілді көрдім дейді. Ол да Құран естіп тұр екен да. Ойлаңызшы. Ол да түнде келіп Құран естиді екен. Жанына барғанда мені көре салды да, мына сиқыршының сиқыры мені жүргізбей қойды ғой деп басын шайқады дейді. Ал бірақ ол да жүрегінің ішінде Құранды естіп жүре алмай тұр. Жүре алмай тұр, түсінесіз ба? Біз ше? Құран мына жақта біреу оқиды. Біз кетіп бара жатамыз. Болмайтын болса, екінші адам менен бауырымызбен, қалай жағдай, бауыр, басқа анау мынау жұмыстар қалай, басқа қалай сөйлесіп тұрамыз. Құранның әрбір аяты қалай естіледі? Құранның аятын мында қойыңыз. Пайғамбардың хадисі қалай естіледі? Әдебін білесіздер ма? Сіз бенен біз пайғамбардың хадисі, хадис, дәлелің бар ма? Міні хадис, дәлелің бар ма? Міні хадис, лақтырамыз бір-бірімізге, е? Имам Малик мешітке келіп хадис айтады екен, әдеті бойынша. Құбылаға қарап отырады екен. Қағдада отырғанда екі қолын тізесіне қойып, шөкелеп отырып, құбылаға қарап отырады екен. Пайғамбарымыздың раузасында. Яғни пайғамбарымыздың қабірінің алдында да сол жерде отырып хадис айтады екен. Егер сол хадис айтып жатқан шағында бір адам лағып, басын теріс бір, бір жерін қасыласа, бұл кісі қабағын шытады екен. Егер сол нәрсені қайталай берсе, шығар жібереді екен мәжілістен. Пайғамбардың хадисі айтылғанда пайғамбардың өзінің аузынан естігендей, ол кісі сөйлегендей тыңдамайтын қандай адам бұл деп ашуланады екен. Бір күні имам Шафи айтады. Жас бала едім дейді. Қанша хадис білім алды. Өткірлігі ғой имам Шафидің, қараңыз, е? Бір күні имам Маликтің сұхбатына келеді. Отырған кезінде имам Малик бір иснатпенен, яғни бір тізбектеп адамдарды алып келіп, хадис айтады. Сөйтсе бір жас бала отырып, қолын сулайды да, үстінен қолының сыртынан бір сыз жібереді. Ана кісі басын іздейді да, ондай қылма дегендей. Сөйт тағы бір хадис айтса, бұл кісі, бұл ана жігіт тағы да қолын сулайды да, тағы бір сыз жібереді. Бұл кісі қанша хадис айтса, сол жерде сонша біраз хадисті бұл кісі сызып отырады да. Сонымен ашуланады. Жұрт сабағы біткесін қайтып баратқандай, балақай тоқта дейді, шақырып алып құлағынан ұстайды. Бала, пайғамбардың хадисі айтқанда